Нұротан партиясының өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір бағдарламасын жүзеге асыру аясында телеарнамыздың түсірілім тобы партия белгілерімен брендтеу мақсатында бірқатар нысандарға барып келді. Олар әр саланы қамтиды. Толығырақ тілшіміз жалғастырсын. Нұротан партиясының сайлау алды бағдарламасы 2025 жылға дейін жүзеге асады. Ол елдің әлеуметтік жағдайын жақсартуға бағытталған. Қаламыздағы Мұзафар Әлімбаев атындағы орта мектепте брендтеу бағдарламасына енді. Қазір мектепте екі ауысымда қазақ және орыс тілінде 850 бала оқып жатыр. На сегодняшний день мы видим, что школа. Бүгінгі таңда мектептің толық көлемде жұмыс жасап жатқанын көрдік. Ол заманауи мектеп бағдарламасы жүзеге асып отыр. Шынымен заманауи мектеп. Амфитеатр, киностудиясы бар. Зертханасы мен робототехника кабинеті де бар. Детей, школа действительно на сегодняшний день современная школа. Партия бағдарламасына жүзеге асыру шеңберінде 2020-2021 жылдарға 1,5 миллион теңге бөлінді. Жалпы брендтеу бағдарламасына 131 индикатор енеді. Бұл әлеуметтік нысандар, бизнес объектілер, құрылыс және кәсіпкерлік ғимараттары. Осындай индикатор қатарлардың бірі Аскор өндірістік бірлестігі, ол ауыз суды тазалаумен айналысады. Қазақстанда осыған дейін дәл осындай өндіріс болмады. Біз біріншіміз. Алюминий полиоксиді, бұл коагулянт, өзінің сапалы қасиеттеріне байланысты суды жақсы тазалайды. Біздің негізгі тұтынушылар еліміздің су арналары. Потребителями это будут водоканалы городские республики Казахстан. Кәсіпорынның өндірістік қуаттылығы жылына 13 мың тонна. Бұл еліміздің барлық су арналарын қамтуға жетеді. Айта кетсек, биыл партияның сайлауалды бағдарламасы өңірлік және аумақтық деңгейде жүзеге асуда. Самал Қалиқызы, Евгений Мягченко, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.